Осы апта ақш-тағы сайлаумен не істе қалды? Сонымен Дональд Трамп пен Камала Харристің арасындағы саяси дода қалай өтті? Ақ үйдің жаңа президенті Трамп халыққа берген уәдесін орындай ала ма? Америкадағы сайлаудың Қазақстанға қандай әсері болуы мүмкін? Бұл туралы сақа сарапшылар сөйлейді. Талғар туралы тың ақпарат. Хасан Қасымбаев деген талғарлық кәсіпкердің ұсталғанын естіген шығарсыздар. Хасанның Талғар маңында бетон зауыты бар екен. Түсірілім тобы өндіріс орнына барып қайтты. Хоторлық Хасан ұсталғаннан кейін аталған азаматпен байланысы бар шенділер бірінен кейін бірі шығып жатыр. Бірі туыспыз десе, енді бірі тіптен танымайым деп аттондарын ала қашуда. Хасан мен Сенат депутатының арасында қандай байланыс бар? Әскер сапынан не мүгедек боп оралған, немесе тіпті қаза тапқан сарбаздар туралы жиі естейтін болдық. Енді әскери командирлердің өзі жиі қаза табатын болған ба? Жолдасы әскердегі әлімжеттіктің құрбаны болған келіншек редакциямызға көмек сұрап келді. Қайғыдан енді ғана басын көтерген жесір қанды оқиғаның ақ-қарасын анықтағысы келеді. Сіздер лайк басып, жайқсылап, жайғасыңыздар, біз оқиғаларды рет-ретімен баяндап беруге дайынбыз. Ассалаумағалейкум. Дональд Трампты ақштың су жаңа президенті деуге келе ме өзі? Екінші рет президенттік орынға отырған Дональд Трамп шекараны жабатын мәлімдепті. Дональд Трамп Еуропа басшылары мен Израиль Ақ үйдің 47-ші қожайынын құттықтауға асықса, Путин мен Си Цзиньпиннен әзірге хабар жоқ. Бір сөзінде Путин Трамптың қастандық жасалған кезіндегі әрекетін жоғары бағалап еді. Ал Қасым-Жомарт Тоқаев ақш пен Қазақстан арасындағы ынтымақтастық дами береді деген сенім білдіріп, құттықтау жедел хатын жолдаған еді. Оңтүстік Корея президенті Юн Сок Йол ақштың жаңа президенті Дональд Трампқа қоңырау шалып құттықтағаннан кейін кореялық кеме жасайтын компаниялардың акциялары құны күрт көтеріліп кетіпті. Өйткені Трамп екі елдің кеме жасау саласына қалай көмектесе алатынын талқылаған. Артынша екі ел басшылары жақын арада кездесуге де келісіпті. Байқаған шығарсыздар, мемлекет басшыларының қарым-қатынастары экономикаға қалай әсер ететінін осыдан ақ байқауға болады. Күні кеше Америка құрама штаттарында президент сайлауы өтті. Дональд Трамп мырза жеңіске жетті. Қалай ойлайсыз, Дональд Трамптың Америка құрама штаттарының президенті болғаны, яғни жеңісі біздің Қазақстанға қандай әсерін тигізеді? Бұрын өзі болған кезде, алдындағы несінде, ол ондай қатты Қазақстан туралы ондай несі пікірі болмаған шығар, может дұрыс білмеген шығар. Одан кейін жаңа кім болғанда, келесінің аты кім еді? Байден бе? Да, Байден болған кезде ол шамалы Қазақстанға бір интересі бар, қызығушылығы болған сияқты. Енді қазір енді өзі қайтадан президент болғанда, может өзгерер несі жаңағы ойы. Дональд Трамп былайынша біраздан бері келе жатыр ғой енді, осы сәтке дейін. Ойлаймын, оның орнына жастау келу керек шығар деп. Экономика жағынан, жақсы жағынан тигізеді. Білмеймін, соғысты тоқтатам деді, тоқтатса бәрі жақсы болады шығар. Орнына келіп экономика Ресеймен, немен орнына келетін шығар деп ойлаймыз, доллар түсіп. Солай болатын шығар енді, надеемся. Ниеттене өзім. Басқа келіп кетер ештеңе жоқ сияқты бізде. Қалай тұр, солай бола береді ғой негізі. Уақыт бөл жауап. Менің ойымша ешқандай бір саяси бағдарда өзгеріс болмайды. Себебі Американың саясаты әр уақытта стратегиялық түрде 20-30 жылға құрылады. Президенттер тек соны келгеннен кейін барып жүзеге асырады да, олар басқа жолға бұрып кете алмайды. Былай бұрылса сөз баспасөз, былай бұрылса Сенат, Конгресс, қысқасы оларда жүйе бар да, кез келген ақымақ адам да президент қойса да олар оңға солға кете алмайды. Сондықтан олардың әрбір аймаққа, мысалы Кавказия жаққа, Орта Азияға деген өздерінің белгілі бір дайындап қойған арнайы саяси бағыттары бар. Ол бағытты ешкім өзгертпейді. Сондықтан мен бәлендей бір өзгеріс болады деп айта алмаймын. Иә, демократтар болған уақыттарда көбінесе бізді жаңағы демократияға оқыту, демократиялық бағыттағы ұйымдарға көмек беру, адам құқығын қорғау жағына көбірек бір гранттар бөлінетін шығар. Сондай бір оқуларды көп жасайтын шығар. Республикалықтар келген уақытта олар сәл ғана азаю. Бірақ бәлендей өзгеріс болмайды. Экономикалық бағытта, саяси бағытта Американың әрқашанда бір бағыт ұстанып қалады.
Трамп бүкіл ел бойынша испаниялық сайлаушылардың 45%-ның дауысын иеленді. Бұл 2020 жылғы нәтижеден 13%-ға жоғары. Дегенмен сол испаниялықтардың 53%-ы Харристі қолдапты. Сайлаушылардың 31%-ға жуығы экономиканы өздері үшін басты мәселе деп атады. Және де сол адамдардың 79%-ы Трампқа, 20%-ы ғана Харристке дауыс берген. Бүкіл ел бойынша сайлаушылардың 45%-ға жуығы отбасылық қаржылық жағдайларының 4 жыл бұрынғыға қарағанда нашарлап кеткендігін айтқан. Сонымен қатар бұл тұрғындардың 80%-ы Трампты, 17%-ы Харристі жақтады. Жаһандық инвесторлар болса Трамптың жеңісін қошеметпен қабылдайтын тәрізді. Рейтер агенттігінің дерегенше Трамп алға шыққаннан кейін Америка құрама штатының биржалық фьючерстері мен доллардың және биткоиннің құны күрт көтерілгенін жазып жатыр. Өздерінің BBC арнасы күні кеше сайлауда жеңіске жетіп, ақш-тың 47-ші президенті ретінде екінші мәртебе мерзімге сайланған 78 жастағы Дональд Трамптың өмірін суреттермен сипаттады. Біз де тоқталып өтейік. Дональд Трамп 1946 жылы 14 маусымда Нью-Йорк қаласының Куинс ауданында дүниеге келген. Қазір 80-ге жақындап қалды. Көп балалы отбасыдан шыққан, әкесі де ауқаттылардың қатарында болған деседі. Кейін Дональд әкесінің компаниясында жұмысын бастайды, сосын тұрғын үй кешендерін сатумен айналысқан. 2 рет ажырасып, 3-ші рет Мелания Кнаусқа 2005 жылы жұптары жарасқан. Онымен бірге 26 жыл тұрып келеді. Трамп өмірінде түрлі жұмыстар істеген, енді арасында енді қара жұмыс деуге келмейді. Өйткені өмірін кәсіпкерге арналған Дональд Трамп қалай қаражатты еселеуді жақсы біледі. Тіпті киноға да түсіп үлгерген. Трамптың саяси мансабы 2015 жылы басталды. Ол президенттік сайлауға қатысатынның өзінің отбасының қасында тұрып, Трамп Тауэрде өткен баспасөз конференциясында жариялаған еді. ақш-тың одақтастары Трамп президенттігінің 4 қиын жылын бастан кешті. Ол шетелдік көшбасшыларымен жиі ашық қақтығыстарға түсіп, негізгі климаттық және сауда келісімдерінен шығып, Қытаймен сауда соғысын бастады деген. Президенттігінің соңғы жылында Трамп пандемия жағдайындағы әрекеттері үшін сынға ұшырады. Ол қайта сайлау науқаны кезінде COVID-19 вирусын жұқтырып, үзіліс жариялауға мәжбүр болды. Ал 2020 жылы президенттік сайлауда Трамп Джо Байденнен жеңілді, бірақ сайлау нәтижесін мойындамай, сайлау нәтижелері бұрмаланғандығын мәлімдеді. 6 қаңтарда ол жақтастарын Вашингтонда жиналуға шақырып, оларды Конгреске қарай шеру өткізуге үгіттеді. Шеру тәртіпсіздікке ұласып, сол күнгі Трамптың әрекеттері қылмыстық тергеудің негізіне айналды. Жалпы Трамп жүрген жерін шулатып жүретін азамат. Тіпті әлемдік сақа саясаттанушылар сайлау алды науқанның өзінде Трамп Харристен әлде қайда басымдық болғанын айтып отыр. Сондықтан да алдыңғы тәжірибесін ескере отырып, Харристе еш ұпай болмағанын мәлімдеді. Алайда бастапқыда Байден өзі шығып, кейін Камала Харриске жол бергенін білесіздер, дегенмен әйел кандидатта есесін бермей аяғына дейін күресті. Ендігі жерде Трамп мырза әлемдегі геосаяси ахуалды оң жағына шешуге барымды салам депті. Дональд Трамптың инаугурациясы 20 қаңтарда өтуі мүмкін. Бұл туралы Америка дауысы сайты хабарлады. NBC арнасы жаңа президенттің инаугурациясына Джо Байден де баратынын жазды. Неде болса, көршің тату болғанына не жетсін, өйткені заманы бір ұлт пен ұлыстың экономикасы да біте қайнап жататыны айдан анық. Алматы облысынан сайланған Сенат депутаты Жанболат Жүргенбаев жақында қамауға алынған Хасан Қасымбаев пен туыс екенін растады. Естеріңізге сала кетейік, бұқаралық ақпарат құралдары беттерінде депутат Қасымбаевтың туысы деген ақпарат тарап кеткен еді. Мен әлеуметтік желідегі жазбаларды көрдім. Ол ақпаратқа сенсек, мен Қасымбаевтарға қатысты Талғарда болған жағдайға әсер етіппін. Аслан Қасымбаевтың қызметіне қатысты ешкімге ешқандай өтініш айтпағанымды ресми түрде мәлімдеймін. Оның үстіне Хасан Қасымбаевқа қатысты жүріп жатқан тергеуге де ешқандай әсер еткен жоқпын. Туыс екенімізге қатысты. Ол менің алыс туысым екенін растаймын. Қазақта туыс көп қой, бірақ үнемі байланыста жүрдік деп айта алмаймын. Ары кетсе тойларда немесе туыстар жиналып қалатын жерлеу сияқты рәсімдерде кездесіп қалатынбыз. Қотырлы ұйымдасқан топтың жетекшісі деп аталып жүрген Хасан Қасымбаевтың есімі Шерзат Полаттың қазасынан кейін жиі естіле бастады. Шерзаттың әкесі Қаржаубайдың сұхбатында алғаш Хасан есімі аталған еді. Содан бастап әлеу желі дүр етіп, жан-жақтан Талғардағы бандалық топ туралы ақпараттар тарай бастады.
Қасымбаевтардың бірі әкімшілік аппаратты басқарып, енді бірі жергілікті ауданда кәсіппен айналысатынына айтылды. Кішісі болса абақтыда отыр. Кейін мемлекеттік қызметтегі Хасанның інісі қызметінен кетті. Содан кейін осы әулетпен жақындығы бар деген түрлі қызметтегі азаматтарды жұрт іздеп жариялай бастады. Қазбалаудың өзі орынды деп ойлаймыз. Өйткені бұл бірінші кезекте туыстық арқылы түрлі заңсыз әрекеттің бетін ашуы мүмкін. Артынша түрлі әңгімелер желіде ескен соң Қазақстанға белгісіз Хасан Қасымбаев халық жауы секілді әлеу желіде есімі тарай бастады. Одан соң құзырлы орган Хасанның 3 жыл бұрынғы жасаған қылмысын қайта қазбалап, оны тұтқынға алды. Ол қазір 2 айға қамауда. Ал қызық енді басталды. Түрлі журналистер әлеу желіде Хасан Қасымбаевтың иелігіндегі жерлерді бизнес нысандарын іздей бастады. Өйткені кейбір телеграм арналарда Хасан Қасымбаевтың бетон зауыты тас шығаратын өндіріс орындары бары айтылды. Кейін біздің түсірілім топта аталған азаматтың кәсіптік нысандарын іздеп көрді. Алайда бұл жақтағы тұрғындардың кейбірі тіпті мұнда бетон зауытының барында білмейді екен. Вы, наверное, по поводу... Хасана. Да, это не здесь. А где? Я не знаю. Но он точно не здесь. Я здесь один единственный хозяин, один единственный учредитель здесь, на этом заводе. Ну, нам не влияет, мы не замечаем этого никакого. Не влияет ничего. Я не ощущаю этого. Я даже не знала, что он там есть. Нет, я вообще не знаю даже. Нигде тогда не был там я еще. Да шума даже незаметно летом, когда машины ездят. Так, и кому этот завод принадлежит, вы не знаете? Нет, не знаем. Халық айтса, қалт айтпайды. Талғардың маңындағы Хасан Қасымбаевтың бетон зауыты бар дегенді естідік. Салығын төлеп, ашық жұмыс істесе ешкім ештеңе дей алмайды. Талғар маңындағы бір ғана емес бірнеше бетон зауытын тас шығаратын өндірісті де көрдік. Алайда ешқайсысы Хасан Қасымбаевтыға тиесілі болмай шықты, бірақ бұл құжат жүзінде ғана болуы мүмкін. Кәсіпорын құжат жүзінде басқа адамға да тиесілі болуы мүмкін емес пе? Түсірілім тобы анықтағандай, бұл мекемеде қазір жұмыс тоқтап тұр. Жақын маңайдан да жұмысшыларды байқамапты. Бір зерттеудің соңы тағы бір шикілікті ашқандай. Талғар маңындағы осы бетон зауытының бары экология министрлігінде тіркелмеген көрінеді. Ал шын мәнінде бұл маңайда бір емес, бірнеше зауыттың барын көрдік. Алдағы уақытта бұл маңда тексеру болып, заңсыз жұмыс істеген өндіріс орындары анықталады деп ойлаймыз. Оны енді уақыт көрсетеді. Айта кету керек, қазір Хасан Қасымбаевқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Оған ММА шебері Арман Әлимовті соққыға жығып азаптады деген айып тағылды. Кейін Хасан Қасымбаевтың жақындары халық алдына шығып әділдік сұраған еді. Олардың айтуынша Хасанға жалған айып тағылып жатыр екен. Біздің бұл түсірілімді де негізсіз деп ойламаңыздар. Әділдік сұрап тергеу мекемесіне келген Хасанның жұбайы Зүлфия Қасымбаева журналистерге берген сұхбатында Хасан жұмысын әділ жүргізіп отырған кәсіпкер деген болатын. Әрі бетон зауыты бар деп сол сұхбатында да айтқан еді. У него свое хозяйство, скотоводством занимается. Небольшой завод есть бетонный, вместе открыли. А почему вообще имя вашего супруга фигурирует в этом деле, если он не имеет никакого отношения? Я не знаю. Кому-то это, наверное, выгодно. Шахимов Алмас, Ербаян Мұхтар, Марат Барқолов біз шығарылымызда айтқан Маңғыстаулық қайтыс болған Арсеннің тағдыры. Тізе берсең, бұл тізімнің соңына жетпейсің. Дәл осы шығарылымның мәтіні жазылып жатқанда тағы бір суыт хабар редакциямызға түсіп жатыр. Бұл жолы Шығыс Қазақстан облысында кеше 7 қарашада 19 жасар қатардағы жауынгер өзін-өзі АК-47 автоматынан басынан атып көз жұмды. Алайда мұндай қадамға не итермелегені туралы ешбір хат жазып қалдырмапты. Ол ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекаралық әскерінің Зайсан пунктінде қызмет атқарған. Жалпы 2020-2023 жылдар арасында сапта 270 әскери қайтыс болды. Біздің елде соғыссыз-ақ бейбіт күнде сарбаздарымыз қайтыс болып жатыр. Мұның басты себебі өз-өзіне қол жұмсау одан қалды, әскердегі әлімжеттік. Қорғаныс шебіндегі басшылық топ бірінші себепті мойындағанымен әскердегі әлімжеттік жоқ дегенге келтірген. Әлімжеттік ұғымы үлкен және кіші топтар арасындағы келіспеушіліктерді білдіреді. Қазіргі уақытта қарулы күштерде және басқа да әскери бөлімдерде тек бір уақытта шақырылғандар борыштарын өтеп жатыр. Сондықтан әлімжеттік туралы айтуға негіз жоқ. Әскерде психологиялық тұрғыдан әлсіз жандар бар. Сондықтан осындай қайғылы оқиғалар бар дегенге келтірді.
Алайда біз мұнымен келіспес едік, өйткені сапта жалғыз баласынан айырылған ананың көз жасы басқаны айтып тұр. Біз тілдескен бірнеше кейіпкер әскерге кеткен баласынан аяқ асты мүгедек болып, өлім құшқанның да басты себебі осы әлімжеттік деп отыр. Келесі оқиғада әскери командирдің өліміне қатысты. Бұл жолы аягөздегі әскери бөлімшеде көз жұмған командирде өмірмен өз еркімен бас тартқанымыз. Алайда марқұмның жұбайы соттың шешімімен келіспей әділдік іздейді. Өйткені өзін-өзі өлтіруге еш негіз жоқ. 317-те 67-ші әскери бөлімнің материалды техникалық бөлімінің командирі болған Бақытжан Қайырбекұлы Әріпжановтың 5 баланың әкесі. Әкесі мүгедек. 2022 жылы 17 шілдеде белгісіз жағдайда қайтыс болған. Нақты себебі әлі анықталған жоқ. Істі кінәлі адамды туралы деректер табылмаған соң сотқа жеткізбей жауып тастаған. Жұбайының айтуынша ол жерде бір үлкен бірлескен топтың әсері бар сияқты көрінеді дейді. Бақытжан Қайырбекұлы Әріпжанов 2021 жылы мамырдан бастап 317-те 67-ші әскери бөлімде ауыстырылған. Жаңа жұмыс орнында 8 ай көлемінде ғана жұмыс жасайды. Осы уақыт аралығында мән берген әрбір сөзінде іс-әрекеті көңіл күйінен ол жерде қысым барын байқағанмын дейді жұбайы. Марқұм Бақытжан бір үйдің жалғыз асыраушысы. Үйде соған қарап отырған әйелмен 5 бала шағасы бар және мүгедек әкесі бар. Отбасымен ақылдаса келе Шымкент қаласына қайта ауыстыру үшін соттың қолға шешімін алады. Дегенмен сот шешімі қазан айында шыққанымен келесі жылдың шілде айына дейін ауыстырмау туралы ұстап тұрады. Ақырында отбасын табытпен оралған. Алып келгенде өзімен бірге әскери құжаты да болмаған. Әскерилер мен дәрігерлердің берген қорытындылары бір-біріне қарама-қарсы дейді. Оң бұғанасы сынған, мұрны сынған, ол қолында тұр менде сараптаманың томография, яғни сол оқиға болған күні Аягөз қаласындағы орталық ауруханаға алып барылған. Сол ауруханадан жасап берген Бекенаев деген дәрігердің эпикризінде Аягөздің жазып берген, бұл жерде насильственный групповой смерть деп заключениесінде. Бірақ оның барлығын жоққа шығарды. Біз ол дәрігерді де таппай қалдық. Бірнеше рет осы іс-сапармен Аягөз қаласына бардым. Бірақ мен ол дәрігермен де сол күні алып кеткен жедел жәрдемнің жедел көліктің жүргізушісі, ол кісі де өз еркімен жұмыстан босатылған. Ол жерде қызмет көрсеткен фельдшер, ол да өз еркімен жұмыстан босатылған. Яғни ауруханадан ешкімді таппадым. Бақытжан қайтыс болған күн жексенбі. Қайғылы оқиға болардан 1 сағат бұрын ол жұбайымен телефонмен сөйлесіпті. Жанардың айтуынша оның көңіл күйі жақсы болған. Біраздан кейін оған бөлімшеден хабарласып, жолдасы туралы суыт хабарды жеткізеді. Әскерилер Бақытжан өзін-өзі пистолетпен атты дейді. Алайда Жанар бұған сенбейді. Қалай олай болуы мүмкін? Егер ол сондай жағдайға жасаса, ол өзін атады қаруменен, сөйтеді де оны столға қойып, оның үстіне өзінің ұялы телефонын қояды. Мұндай болады ма? Менің жолдасым ол жерде материалды техникалық жабдықтар частьтің командирі болған. Оның қолында барлық қару-жарақ, жаңағы жанар жағармай, яғни СМ-нің барлығы қолында болған. Бұл жерде сол осы жолдасымның 40 күнге еңбек демалысына шыққан пайдаланып, ол кісілер сол қару-жарақты сатып жіберді деп ойлаймын. Соны жабу мақсатында менің жолдасыма осындай қысым көрсетті. Бүгінде Жанар Астанаға әділдік іздеп келген. Олы әскерде ұлдары қаза тапқан аналармен кездесіп, осыдан 2 жыл бұрын құрылған чатта қосылған. Қазақстан армиясындағы болып жатқан бассыздықтарды біріксек қана жеңеміз дейді. Бірі ұлынан, бірі жұбайынан айырылған кейіпкерлердің қазіргі бар тілегі біздің тағдыр қазіргі әскердегі сарбаздарға бұйырмаса дейді. Бейбіт күнде әскерге жіберген азаматтарынан айырылғандар жанайғай айтылатын шығарылымды бүгін Ертісбаев Лайф арнасынан көре аласыздар. Сіздерге айтар өтінішіміз, қайғыдан қан жұтып отырған азаматтардың базынасы жауаптыларға естілу үшін шығарылымның астына пікір жазып, үліпіл басып, қолдап кетулеріңізді сұраймыз. Аптадағы болған айтулы оқиғаларымыз осы болды. Ел іші аман болсын.